Қара жорға. Кет. О! Ал көрейік ал. Ай, бәрекелді. Құда балаға қошемет қайда ағайын? Болмаса, бидің сәні келер ме? Қос етек көйлек кимесе, қыздың сәні келе ме? Алған екі жолдастар, біреу ұшып той бастар. Той дегенде дейді екен, домалайды қу бастар. Ал қалайық билеңдер, билеңіздер сүйіне, басыңыздар шаттанып, қара жорға биіне. Рахмет. Алматы рахмет, Астана кеттік, ал Астананы биін көрейік. Қара жорға болмаса, тойдың сәні келе ме? Қара жорға ойнаңдар, қой десе де Міне қара қоймаңдар. жорға. Қос жүректің шаттығын дәл солай тойлаңдар. Келе бермес ыңғайға, дәл сондай күн қайда. Ойнаңыздар жаман, Ай, бәрекелді. билеңіздер мұндайда. Рахмет, рахмет. Жігіт қара жорға билеп жүр, қыз андижанка билеп жүр ма бірдеңе? Большевик, Меркі кеттік ал. Оп! Шалдар жүрсін шаттанып, жанарынан от жанып, би билесін майданда. Не деген би мынау? Мақтанып, кемпір жүрсін кеңкілдеп, ақ жаулығы желкілдеп, шалдарына көз қысып, би билесін селкілдеп. Биле жеңгем тілегім, мына тойдың күледің, ағалардың қалайда бір Рахмет. Брейк билеп жатсыз ба, не істеп жатсыз? Тәттінің биін көрейікші, тәтті кеттік ал. Салауатты ағасы, Ал, декан аға, көрсетіңіз биді. Сарасы, билеп жатқан сылқылдап, келіншектерге қарашы. Биле, биле жігіттер, жанып тұрған үміттер, шыққаныңша тоқтама, маңдайынан тоқ бер. Биле қыздар бұратып, сауық сайран құрап тұр, жауласын бір от сезім, жүректерді сұрап тұр. Қыздар жігіттерден шегінбей, келіңдер, Рахмет, рахмет, тәтті, рахмет. Тараздың биін көрейік ал. Тараз кеттік ал, көрсет биді. Оп! Ой, бері! Не істейін, вальс қойып берейін ба? Вальс билегісі келіп тұрған сияқты ағам. Ал енді шудың биін көрейік, кеттік ал. Шу, құрдастар, жібер биді. О! Ал қанекей, жібер биді. Рахмет, рахмет, рахмет. Тараздан келген қонақтар, екеуіңізге бір-бір кружка, ана жаққа барып шай ішіп отырыңыздар. Аха. Кел, жақын келіңіздер. Енді мен жаңа айтуды ұмытып кетіппін. Осы ойында ең мықты билеп, бірінші орын алған командаға жігіт жолдастың атынан 5000 теңге. Сондай ма? Наличка ма, Каспийда ма? Қарызға? Ай, бермейтін сияқты анау. Енді жаңа құдалардан бастадық қой, қазір құдаларды алып қалайын, мына жақтан бастап көрейін. Өзіміздің шудан бастайық, жаңа қонақты сыйладық қой. Екінші би рок-н-ролл. Дайынсыздар ма? Чу, чу, рахмет, рахмет. Мынаны көрмей қалды бұлар жаңа. Міне 5000 теңге бірінші орынға. Кеттік, тәтті. Тәтті, тәтті, рахмет, рахмет. Меркенің биін көрейікші, кішкене алдыға қарай келіп билеңіздер. Кеттік ал. Мә, не деген би мынау? Молодцы вообще, жынды билейді екен. Робот па бірдеңе ғой мынау. Не істеп жатсыңдар екеуің? Рок-н-ролл деген би көрмеген ғой бұлар вообще. Бірдеңе твист па, лезгинка ма бірдеңе билеп жатыр. Міне бидің көкесін енді көресіздер ағайын. Құдалар, неғып жалғыз қалдырып кеттің сен? До конца би сұрамайды да ғой, біз ұтылдық па деп өздері кетіп бара жатыр ғой. Ал енді төртеу қалдық, мықты төртеу қалдық. Ұмытып кетпеңіздер, бірінші орынға 5000 теңге. Бере салайын ба сразу? Бірінші мына құдалар жеңу керек, братан. Кеттік ал. Үшінші би, сол өзбектің биі, Дікан ағамнан бастайын, кеттік ал, жібер. Тәтті! Хоп! Әні! Е! Хоп! Е! Чудың биін көрейікші. Чу, кеттік ал, чу. Рахмет, рахмет. Топқа түсіп қалған адам ұқсап не істеп жатсың вообще, билесей? Кеттік ал, большевик деп көрейікші, большевик. О! Э! О! Әне! О! Е! Рахмет, рахмет. Бұл ағамыз вообще қиналып жатқан жоқ билеуден. Өзінің анда күнделікті биін ұрып жатыр. Кеттік ал, Алматының биін көрейік ал, Алматы. Рахмет, рахмет, молодец вообще, құда бала, жынды. До конца билеп жатыр, барын салып, иә. Құрдастар, рахмет, тойдан тобықтай құтты болсын. Ал енді үш топ қалдық. Осы үштіктің ішінен біреуіңіз қазір жеңімпаз боласыздар. Кім жеңімпаз болады, сол топқа, сол қалаға жігіт жоқ. Ау, бұл жерде жемқорлық жоқ. Бұл жерде бәрі әділ болады, халықтың алдында 150 адам көріп тұр. Кім бірінші орын алады, соған жігіт жолдастың атынан 5000, одан кейін құрдастардың атынан тағы да 5000. В общем, бірінші орын алған адам 10 мың теңге алып кетеді. Үшінші би, индийский би, үнді биі. Дікан ағамыздан бастайық. Басқадан жарайды, онда большевиктен бастай берейік. Бар фантазияны қосайық. Индийский кино көріп өскен осы екеуіңіз ғой негізі. А, жастар онша білмейді, бірінші сіздерден бастайық. Жастар көріп алсын үлкендерден. Одан кейін не қыламыз? Большевик дайынсыздар ма? Индийский бар дейді, ана жаққа кетіп қал дейді ма, бірдеңе деп жатыр. Аха. Өзім қуып жетем дейді. Пока барып су шаша бер дейді. Ендеше бірінші болып бастайтын Меркі тобы. Кеттік ал. Көрейік. Метхун не істеп жатыр? Жаным. 10 мың теңге не істетпейді? Әне атайын деп жатыр. Рахмет. Рахмет. Руслан братан. А, Руслан братан, бүкіл ресторан шаңын сүртіп алдыңыз ба? Шапалақ ұрып қояйықшы, міне Меркі тобы. Рахмет. Бауырының тойында барын салып, бар өнерді көрсетіп жатыр. Екінші болып бастайтын. Ойбай, ана жақ дайын тұр ғой. Ар жақты жіберейін ба? Концовкасын өздеріңіз қоясыздар ма? Ендеше құдалардың биін көрейік. Алматы қаласынан келген Метхун мен Зубайра. Әй, қыз барушы еді ғой, анау жігітті жіберіп жатыр. मेरे दिल गाए जा जू जू जुबी जुबी जुबी, मस्ती में गाए जा जू जू जुबी जुबी Рахмет. जुबी। Рахмет. Айттым ғой, бұл жас балалар үнді киносын көрмеген. Құдаша орамалдап алып, ары көтеріп жүрді, бері көтеріп жүрді, сонымен қайтты әйтеуір. Үнді биі қалай болады, үнді киносында қалай шыққан енді көресіздер қазір. Міне, үндінің дайын баға хабарлай берейін ба? Кеттік ал, Тәтті командасы. Ай, Метхун мен Зитаның қартайған кезі ғой мынау. Шал кемпір болып қалған кезі ғой. Жасы 50-ден асып кеткен, бірақ әйтеуір бауырымыздың, қайнымыздың тойы деп барын сап билеп атқан осы Тәтті командасына бір шапалақ ұрып қойыңыздар, ағайын. Рахмет. Енді қазір мен құда жеңді деп, болмаса Руслан ағам жеңді деп, болмаса Тәтті ауыл жеңді десем, жемқорлық болып кетуі мүмкін. Осы қонақтардың дауысымен қазір бағалап көрем. Ендеше міне шетте тұрған бірінші Алматы командасы құдалар. Екінші болып билеген большевик Меркі. Үшінші болып билеген Тәтті. Үшеуі бірдей болып қалды мынаның. Бүйтейік, жаңа қалай биледі, таза әділ бағасын берейік, төрелігін жасайық, ағайын. Бірінші болып Алматы қаласы, екінші Меркі, үшінші Тәтті. Енді күйеу дұшпан дейді, күйеу дұшпан дейді. Қазір күйеу балаға бермей қойсам, ренжуі мүмкін жездеңізге. Иә, жездеңізге берем, оны берем. Мына сыйлықты сіздерге берейін тойдан тобықтай. Енді құдалар да сонау Алматыдан келіп ат салысып жатыр ғой. Бір 5000-ды құдаларға берейін, бір 5000-ды алса, бір 5000-ды Тәттіге берейін. Шапалақ ұрып қояйық. Everybody up. Рахмет.